Кешар қадірменді телегөрімен жаңа уақыт ақпараттық сараптамалық бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Сіздермен Райхан Сайрамбек және сурдо аудармашы Бағдаулет Қожбанов. Мектептердің бәрі қауіпсіздік талаптарына тас түйін дайын емес, әсіресе еліміздің 6 өңірінде. Алматы, Жетісу, Ұлытау, Қостанай, Түркістан және Абай облыстарының кей білім ошақтарында қарапайым дабыл жүйесі де жоқ. Оқу ағарту министрі еліміздегі барлық мекемелерге мұқият мониторинг жасауды тапсырды. Семейдегі тілшіміз Динара Ерболқызы шаһардағы мектептердің бірін бақылап келді. Бұл Семей қаласындағы нөмірі 13-ші шағын мектеп. Бұл жерде 104 оқушы оқиды. Ғимараттың кіре берісінде турникет орнатылмаған, себебі сонау өткен ғасырдың 30-шы жылдары бой көтерген нысанның дәліздері тымтар. Мектеп директоры, егер өрт қаупі төне қалса, турникеттер оқушылардың ғимараттан тез шығып кетуіне кедергілерін келтіретінін айтады. Бұдан бөлек мектепте бақылау камералары да жеткіліксіз. Қазір білім бөлімі жаңа бейне құрылғылар сатып алу үшін 1,5 миллион теңге қаражат бөлген. Мектебімізде 34 бейне камера жұмыс жасап тұр. Оның барлығы орталықтандырылған дизель басқару басқаруына қосылып тұр. Соған қарамастан да енді мектепте тағы да қосымша биыл 10 камера жоспарланып отыр алғанға. Енді оның кішкене күшінде қуатында арттыру мақсатында болып отыр. Жалпы Абай облысында 300-ден астам орта білім беретін мектептің 205-і дауыстық хабарландыру жүйесімен қамтылмаған. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін тек ағымдағы жылы ғана 140 миллион теңгеден аса қаржы бөлініп отыр. Бұл барлық білім ошақтарын қамтуға жеткілікті дейді мамандар. Бұдан бөлек бейне камералардың да тозығы жеткен. Ескірген камералар бар, олар жаңағы аналогты камера деп айтамыз, соларды цифрлыққа ауыстыру мәселесі. Сондықтан биылғы жылы біз жаңағы 4000 камераны ауыстырамыз, орналатамыз, оның ішінде жаңағы 2000 ауыстырамыз, 2000 қосымша қойылатын болады. Ол жаңағы көрінбейтін, бізде слепой зона деген жерлер бар, соларға арналған камералар. Сондықтан облысымыздан жаңағы 400 миллион ақша қаражат қарастырылған. Жаңа құрылған аймақта әрине кемшіл тұстар жетерлік, деді білім басқармасындағылар. Қазір барлық олқылықтың алдын алу мақсатындағы жұмыстар қолға алынған. Ол үшін биылғы жылдың бюджетінен тиісті қаражат та бөлініпті. Динара Ерболқызы, Жібек жолы, Абай облысы, Семей. Түркістан облысында мектептер саны 1000-ға жетті. Сарағаш ауданында 900 орындық білім ұясы ашылды. Мұнда оқушылардың алаңсыз білім алып жан-жақты дамуына барлық жағдай жасалған. Ғимаратқа өртке қарсы дабыл жүйесі, сондай-ақ сыртқа 17, ішке 60 бейне бақылау камерасы орнатылған. Айта кетейік, Түркістан облысында демографиялық өсім жоғары. Сондықтан мектеп саны жағынан да бірінші орында тұр. Жалпы облыста алдағы 2 жылда 96 мектеп салу жоспарланған. Халықтың көптен күткен қуанышы, яғни облыс бойынша 1000-ші мектеп, мына жаңа мектеп жаңаша ізденіспен жұмыс жасайды деген сенімдемін. Осы мектептен білім алып жатқан білім алушылар алдағы уақытта жақсы заман талабына сай сапалы білім алып, өз алған білімдерін дұқласа биіктерден көрінет деген ойдамын. Ақтөбе облысының мектептері 100% интернетке жалғанады. Бүгін осы өңірге жұмыс сапарымен барған цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі осылай деді. Бағдат Мусин өңірдің шалға елді мекендеріне соғып интернет сапасын тексерді. Облыста 315 ауыл бар, соның 213-і әлемдік желіге қосылған. Жыл соңына дейін қалған 25 елді мекенде интернет игілігін көрмек. Сондай-ақ талшықты оптикалық байланысты қажет ететін ауылдарды назарға алынды. 190 миллиард бір 5 жылдың ішінде осы ауылдарға интернет тарту үшін 190 миллиард жұмсалатын болады. Республикалық деңгейден ақша бөліп, әр ауылға осында интернетті оптикамен тартып ал. Оның ішінде бірақ ауылда көп қой біздің енді елімізде 6500-ге жуық ауыл мекен бар болса, 4500 ауыл мекеннің ішінде 500 ауылды мекені ол мынау қиын жерлерде орналасқанда таулы жерлерде басқа жерлерде сондықтан оларға спутник арқылы беретін боламыз. Ал қалған жерлердің барлығына осы оптикамен тартып сыммен интернет беретін боламыз.
2019 жылдан бері ауыл ел бесігі ұлттық жобасы жүзеге асып келеді. 3 жылда 326 миллиард теңге бөлініпті. Соның нәтижесі қандай? Мұны біз Ұлттық экономика министрлігі экономикалық зерттеулер институты өмір сапасы орталығының директоры Нұрболат Құрметұлымен талқылаймыз. Нұрболат мырза, кеш жарық, студиямызға хош келдіңіз. Елімізде бізде 6 мыңнан аса ауыл бар, я, онда 6-7 миллионнан аса халық тұрады, я. Олардың әл-ауқатын көтеру үшін түрлі бағдарламалар, түрлі жобалар бар, қомақты қаражат та бөлінеді. Алайда әр өңірде әр түрлі игеріледі екен, я. Осының себебін білсек. Кеш жарық, мына ауыл ел бесігі жобасы осы бұрыннан бері жасалып келе жатқан жобалардың ішінде жаңағы қамтитын ауқымы бойынша, қарастырылған қаражаты бойынша бірден бір қомақты жоба. Енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, 2019-2022 жылдар аралығында бұл жобамен 1031 ауыл қамтылды. Сол 1031 ауылда 3600 жоба іске асырылды. Оған жаңағы сіз айтқанда 326 миллиард теңге жұмсалды. Ал енді осы 2023 жылға бұл жоба барысында 736 ауылда 1500 жобаны іске асыру қарастырылды. Оған 143 миллиард теңге қарастырылды. Ал енді бұл жоба туралы айтып кететін болсақ, бұл жобаның негізгі мақсаты жаңағы ауылдағы әлеуметтік және инженерлік, сосын көліктік байланыстылық инфрақұрылымды дамыту арқылы ауыл халқының өмір сүру сапасын жақсарту. Бұл жоба барысында әдістемеге сәйкес даму әлеуеті бар 3,5 мың ауылдық елді мекен таңдалған. Сол 3,5 мың ауылдық елді мекенді 2027 жылға дейін толықтай жаңартудан өткізіп, жобалармен қамту бойынша мақсаттар қойылған. Негізі қазірдің өзінде біршама елді мекендер қамтылды. Бұны ауыл халқының бұл жобаның нәтижелерін өздерін сезініп жатыр деп айтуға болады. Жақсы, ауылдың қозғаушы күші жас мамандар екені белгілі, иә? Осы орайда дипломмен ауылға бағдарламасының тиімділігі жөнінде айтып өтсеңіз. Қаншалық тиімді жалпы? Енді өздеріңіз білетіндей, қазір ауылдық жерлерде білікті жақсы мамандарға деген тапшылық мәселесі бар. Енді дипломмен ауылға жобасының негізгі мақсаты жаңағы ауылдық жерлердегі әлеуметтік саладағы, ауыл өнеркәсіптік саладағы, сосын жаңағы ауылдық округтардың әкімдіктерінің мемлекеттік қызметтеріне деген тапшылықты соларға мамандармен толықтыруға бағытталған. Енді бұл жоба 2009 жылдан бері асырылып келе жатыр. Сол 2009 жылдан бері бұл жоба барысында ауылға 95 мың жас маман қоныс аударыпты. Бұл жобаның тетіктерімен, яғни 95 мың жас маман пайдаланған. Бұл жобаның жаңағы тетіктері қандай десеңіз, ол біріншісі жаңағы бір жолғы 100 айлық есептік көрсеткіштің көлемінде көтерме жәрдемақы беру. Ал екіншісі жаңағы 1,5 айлық есептік көрсеткіштен аспайтындай көлемде жаңағы баспана алуға, тұрғын үй алуға немесе салып алуға берілетін бюджеттік кредиттер. Негізі бұл жоба енді өзінің тиімділігін көрсетіп жатыр деп ойлаймын. Жастар тарапынан сұраныс бар ма? Жалпы өздері келіп жата ма? Мен барайыншы деп сұранып келіп жатыр. Әрине. Жастар тарапынан ұсыныстар бар. Жақсы. Мынау Ұлттық экономика министрлігі ауылдық аумақтарды дамытудың 2023-2027 жылдарға арналған тұжырымдамасының жобасын әзірлеген белгілі, иә? Сіз өзіңіз бұл құжатпен таныстыңыз ба? Қандай баға бересіз? Қазір Ұлттық экономика министрлігі ауылдық аумақтарды дамыту бойынша 2023-2027 жылға арналған тұжырымдаманы дайындап жатыр. Мен бұл жобамен өте жақын таныспын деп айтуға да болады. Кейбір бағыттарды, кейбір бөліктерді әзірлеуге тікелей қатыстым мен. Сонымен қатар бұл жобаны қоғамдық талқылау, жаңағы әртүрлі саладағы сарапшылармен талқылауға да белсенді атсалысып келе жатырмыз біздің Ұлттық экономикалық зерттеулер институты. Енді бұл жобаны мен өз тұрғымнан жақсы деп бағалаймын, өйткені 2010 жылдан бері Қазақстанда дәл осы тек ауылға арналған бұндай құжат болған емес.
ауылды дамыту мәселелері басқа да өңірлік даму құжаттары немесе салаларды даму құжаттарының құрамында бір бағыт ретінде ғана қарастырылып келген. Ал енді қазіргі уақыттан бастап осы тұжырымдама қабылданатын болса, бұл тек ауылдың дамыту мәселелеріне байланысты бағдарланған құжат болып табылады. Болып табылатын болады, иә. Жақсы, осы тұжырымдаманы өзіңіз де айттыңыз, иә, атсалыстың болдым деп. Ең сізге ұнайтын тұсы қай жері? Енді бұл тұжырымдамада маған ең ұнайтын тұсы бұның жаңағы бағыттары. Бұл тұжырымдамада үш бағыт қарастырылған. Иә. Енді бұрынғы құжаттарды айта кететін болсам, өздеріңіз де білетін шығарсыздар. Бұрынғы құжаттарда ауылды дамытқанда тек жаңағы әлеуметтік инфрақұрылым, сосын жаңағы инженерлік инфрақұрылым, көліктік инфрақұрылымға ғана бағытталған жобалар іске асатын. Ал аса бір маңызды сала, жаңағы экономика саласы, ол назардан тыс қалып қоятын деп айтуға болатын шығар. Ал енді бұл қазір жаңа жасалып жатқан тұжырымдаманың бір кешенділігі сол. Бірінші ең маңызды бағыт ретінде ауыл халқының табысын арттыру және ауыл экономикасын дамыту бағытын белгілеу болып отыр. Сол маған енді өте маңызды ерекшелігі болып отыр бұл жұмыстарда. Жақсы, рахмет. А мынау жаңадан құрылған облыстардың мынау құрылыс қарқыны жалпы қандай? Мынау республикалық бюджетті нақтылау кезінде осы өңірлердің инфрақұрылымдық даму кешені жалпы қаншалықты ескеріледі? Жаңадан құрылған үш облыс енді бұрын өздеріңіз білесіздер. Бұл облыстардың орталықтары, жаңағы облыс орталықтарының кейінгі екінші деңгейде қалалар ретінде қаржыландырып келді да. Ол дегеніңіз екінші кезекте, екінші маңызда қаржыландырып келді. Ал енді қазір жаңадан құрылғаннан кейін бұл үш облыста да өздерінің бюджеттері пайда болды. Яғни бұл дегеніміз ол облыстар енді өздеріне берілген қаражатты өздерінің өткір мәселелеріне сәйкес, өздерінің басымдықтарына сәйкес жұмсайтын болады. Қазір қандай істер атқарылып жатыр деп айтатын болсақ, онда жаңадан құрылған үш облыста 2022 жылы жаңағы ауылдық жерлердің инфрақұрылымын дамытуға 9,8 миллиард теңге қаражат жұмсалды. Ал енді 2023 жылға сол ауылдық жерлердің инфрақұрылымын дамытуға 14 миллиардтай теңге қаражат қарастырылып отыр. Ал енді қалған қалалардағы жалпы облыстағы инфрақұрылымды дамыту мәселелері қалай болады десеңіз, онда жаңа облыстардың бюджеті жуырда ғана бекітілді, 22 жылдың соңына қарай. Қазір олар өздерінің тапсырыстарын, және бюджеттік тапсырыстарын ұсынып жатыр. Ұлттық экономика министрлік тарапынан бұл тапсырыстар қарастырылды, қаржы министрлігіне бағытталды. Яғни олардың тапсырыстары бюджеттік заңнамаға сәйкес республикалық бюджетті нақтылау кезіндегі отырыстарда талқыланатын болады. Рахмет, Нұрболат мырза, хабарымызға келіп, уақытыңызды бөліп, сауалдарымызға мардымды жауап бергеніңіз үшін рахмет айтамыз. Құрметті көрермен, бізбен бірге болған Ұлттық экономика министрлігі экономикалық зерттеулер институты өмір сапасы орталығының директоры Нұрболат Құрметұлы. Хабарымызды жалғастырамыз. Балық берме, қармақ бер. Атыраулық іскер әйелдер жұмыссыз аналарға кәсіп үйретті. Осылайша жалғызбасты, көпбалалы және мүгедек бала тәрбиелеп отырған 100 шақты әйел түрлі мамандықты меңгерді. Жоба әрекет деп аталады. Оған демеуші ханымдар 48 миллион теңге бөліпті. Нәтижесінде қала мен ауданда тұратын жұмыссыз әйелдер тігін, аспаздық шеберлік, кондитерлік іс, шаштараз және тазалау қызмет секілді курстарды оқып бітірді. Өз алдына кәсіп ашып жатқандар да бар. Енді бүгінгі күнде сол 380 өтінімнен 100 әйел кемшектерімізді оқытып, бүгінде 30% жұмысқа орналастырып бизнес ашып жатыр. Енді біздер дейтін осы экономикалық нарыққа байланысты қараймыз. Қандай сұраныстар бар? Соңғы кезде мысалы ауыл аймақтарды аралағанда мен естіген қолөнерді сұрады. Тігін маманында оқыдым. Қазіргі таңда осы оқу орнына жұмысқа орналасып жатырмын. Сол оқудың арқасында көптеген маман киімдерін, әртүрлі үлгідегі киімдерді тігіп үйреніп жатыр. Бос уақытымызда үйден заказ аламыз. Үйреніп өз кәсібімді ашсам ба деп тілеймін.
Ұлытау халқының 13% міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде мүлдем жоқ. Соның ішіндегі 7000-нан астам адамның жарнасын жұмыс берушілер аудармаған. Соның кесірінен тұрғындар қажетті ем-домын ала алмай отыр. Мәселен, өңірдегі тілшіміз Айзада Оразхан тарқатсын. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне көңілі толмайтындардың бірі Жезқазған қаласының тұрғыны Еркебұлан Нұрланов. Өткен жылы жол апатына түсіп, жарты жыл жұмыссыз қалған. Оған осы аралықтағы жарнасы төленбеген. Нәтижесінде емдеу мекемесі қызмет көрсетуден бас тартыпты. Отбасылық амбулаториялық ауруханама барам. Сол жерден тұрып жолдамалығын біледі. Травматологқа, өткені қазір жолдамасыз қабылдамайды. Маған сізге жолдама бере алмаймыз деген анықтама берді. Не себепті? Сіздің соңғы 6 айдағы жаңа есеп шотыңызға түспеген дейді де. Мен сұрадым, сонда не болмаса өле береміз бе? Көңілім толмайтыны, мына адамның денсаулығы бар уақытында керек барлығына, салығы керек, өзі керек, сен айналайынсың. Ал енді шамалы ауырып бір жылға іс жарамсыз болып қалсаң, сен қажет болмай қалады екенсің де. Ұлытау бойынша медициналық мекемелерде 2022 000-нан астам тұрғын тіркеуде тұр. Олардың 30 000-ға жуығы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандырылмаған. Жарна төлемегендер көшін облыс орталығы бастап тұр. Жезқазған қаласында мұндай азаматтардың саны 15 000 шамасында. Бізде мына тегін медициналық көмектің кепілдену көлемі деген бар. Бұл сақтандырмаса да халық өз төңірегінде бірінші көмектің барлығын ала береді. Яғни жедел жәрдемін бірінші кезекте көрсетілетін, өзінің учаскелік дәрігердің кеңесін ешқандай кедергісіз ала береді. Бірінші кезектегі анализдерін барлығын негізінде тапсыра береді. Ал сақтандыру жүйесіне енгізілгенде бұл жоспарлы түрдегі медициналық қызметтерге қолжетімді негіз болу үшін сақтандыру мәртебесіне ие болу керектігін айтқымыз келеді. Биыл ғана жұмысын бастаған әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының Ұлытаудағы бөлімшесі облыс басшылығымен бірлесіп кешенді жұмыстарды бастап кеттік дейді. Аймақтағы 32 медициналық мекемемен 25 миллиардқа жуық теңгеге келісім шарт жасасқан. Бұл қаражаттың 17 миллиарды кепілдендірілген тегін медициналық көмек көрсетуге жұмсалса, қалған сомаға өңір тұрғындары міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында ем-дом қабылдауы тиіс. Сонымен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне төлем жасамағандардың дені кәсіпкерлер және өзін жұмыспен қамтып отырғандар болып отыр. Бұған қоса 7 000-нан астам ұлытаулық жұмыс берушінің кесірінен сақтандырылмапты. Енді борышкер санатындағы жауапсыз деп саналған мекемелер мен салық департаменті айналысатын болады. Айзада Оразхан, Нұрлан Бақыт, Жібек жолы, Ұлытау облысынан. Қазақстанда жыл сайын 600-ге жуық баладан қатерлі ісік анықталады. Көбісінде кездесетін лейкоз, ми ісігі секілді аты жаман аурулар. Бірақ дәр кезінде емделсе, олардың 70-90%-ның аурудан айығуына мүмкіндігі бар. Оған дәлел ретінде бүгін ана мен бала орталығына қатерлі ісікті жеңген балалар арнайы шақыртылды. Күні түн жыладым, бірақ бала вообще көрсетпеді. Ойланғаныңызды, аяғым бар деп ойладым. Содан кейін палата өткен кейін қарасам жоқ. Үмітімізді үзген жоқпыз шын айтқанда. Мен үмітімді үзген жоқпын, балам да үмітім үзген жоқ. Өзім де үмітімді үзген жоқпын. Бехруз бен анасы бүгін онкологиялық бөлімге тағы келді. Дәрігерлер арнайы шақырыпты. Емге емес, ауруханада жатқан балаларға дем берсін деген ниетпен. Өйткені ол қатерлі дертпен 5 жыл күресіп жеңіске жеткен жеткіншек. Бірінші химия алған кезде сәл ауру басталды, құсу, бас айналу, потом тарамай, сон жату, только врач айтты, кіріп аяқталу керек деп, потом ойланыңыздар деді. Бехруздікі саркома дейтін сүйектің қатерлісігі. Алты рет химиотерапия алса да ауруын ауыздықтай алмапты. Дәрігерлер аяғын кескенде ғана өмірін сақтай аламыз деп шарт қояды. Мен келіспей тұрдым бірінші, балам келісті, мама. Мен келсем, сен уайымдама, сен только ал қасында бол, жанында, басқа ештеңе бол. Мен бір ауырымды жеңем, лучше үйтіп өлгеннен көрі мен өмір сүруім керек бір аяқпен болса да деп. Қазір балаға квота бойынша құны 7 миллион тұратын протез салып берді. Дерті қайта қозбайтын дәрігерлер сенімен айтып отыр. Бала ем алып болғаннан кейін 5 жыл бойы диспансерлік учетте тұрады. Сол уақытқа дейін қайталанбаса,
толығымен айығып кету деп айтамыз. Бехрус секілді балаларды дәрігерлер өз арасында чемпион деп атайды. Тіпті мойнына медаль тағып беретін дәстүрлер бар екен. Ешқандай сайысқа қатыспағанмен, расында да чемпион. Өйткені олар қатерлі ісік дейтін қарсыласын нокаутпен жеңе білді. Шынар Асанқызы, Төлеген Бейсенбаев, Жібек жолы. Зілзаланың зардабын тартып отырған түрік жұртына киіз үй таптырмас тұрақ, баспанасыз қалғандарға басу айту бір бөлек. Сондықтан Қазақстаннан бірнеше қайтара нақты көмек беріліп жатыр. Ел азаматтары бүгін тағы 84 киіз үй жеткізді. Жүк көліктері инжирлік әуе базасынан Қахраман Марашқа қарай жол тартты. Бұдан бөлек күнделікті пайдаға жарайтын тауарлар да тиелді. Ал мемлекеттік деңгейде президенттің тапсырмасына сәйкес Түркияға қосымша 55 тонна гуманитарлық көмек жіберілмек. Киім-кешек, қысқы шатырлар, кереуеттер, төсек орын, жабдықтар және басқа да заттар бар. Жүк әуе көлігімен Түркияның Газиантеп қаласына жөнелтілді. Бұл жерде бұл ұйымға кіретін 5 мемлекет бар. Қазақстаннан басқа Түркия, Өзбекстан, Әзербайжан, Қырғызстан сол бәрін жиналып, делегация болып, осы өз көзімізбен көрейікке, сосын мына Қазақстан құтқарушылар осында болған соларға сәлем берейік деп, енді бәріміз әлеуметтік желіден байқап отырмыз, теледидардан. Қазақстандықтардың көп шаруа атқарды, бір адамдар құтқарды. Жергілікті халыққа өте осындай қарыздар болып отыр. Басқа да жаңалықтарға келсек. Аманат партиясы мәжіліс депутаттығына өз үміткерлерін тіркетті. Олар парламенттің төменгі палатасына 90 адам ұсынып отыр. Бұл саяси ұйым әр кандидатқа 1 миллион 50 мың теңге сайлау жарнасын төлеуден босатылған. Себебі заң бойынша парламент мәжілісі депутаттарының алдыңғы сайлауында 5-ден жоғары пайыз дауыс жинаған партия жарна төлемейді. Естеріңізге салайық, 2021 жылы қаңтарда өткен сайлауда Аманат, яғни бұрынғы Нұр Отан, 72%-ға жуық дауыс жинаған. Орталық сайлау комиссиясы уәкілетті мемлекеттік органдармен бірлесіп, мәжіліс депутаты болып сайлану үшін партиялық тізімге енгізілген адамдардың конституция мен сайлау туралы заңның талаптарына сәйкестігін тексеріп жүргізді. Партиялық тізімге енгізілген барлық адамдар конституция және сайлау туралы заңның талаптарына сәйкес келеді. Сонымен қатар бүгін Орталық сайлау комиссиясы Республика партиясының 23 кандидатын тіркеді. Оның 35%-ға жуығы әйелдер мен жастар және мүгедектігі бар жандар. Айта кетейік, Республиканың партиялық тізімінде 29 адам болған. Алайда бір мандатты жүйе бойынша ұсынылған үміткер партияның тең төрағаларының бірі Сырымбек Тау саяси додадан шығып қалды. Бүгін тағы 2 адам өз өтініштерімен тізімнен түскені белгілі болды. Сайлау туралы Қазақстан Республикасы Конституциялық заңының 90-шы бабының 1-ші тармағына сәйкес Республика партиясы қоғамдық бірлестігінің партиялық тізімінен олардың өтініштері негізінде Дархан Серікұлы Иманашевты, Олжас Абзалұлы Султановты шығару бойынша Орталық сайлау комиссия өз құзыреті шеңберінде тиісті шешімдер жобаларын дайындады. Қытымыр қыстада жылжайын жаздағыдай жай қалтып жемісін жеп отырғандар бар. Қызылорда облысы Қармақшы ауданына қарасты Ақай ауылының тұрғыны жылжайды жылтудың тың технологиясын ойлап тапқан. Соның арқасында бағбан салат жапырағы мен арпадан мол өнім жинап үлгерген. Елжас Әбілді сабақтайды. Ерлан Жаппасбаев жылыжайын мына қолдан жасалған үрлемелі қондырғы арқылы жылытып отыр. Бұл суықты сыртқа, ал жылы ауаны ішке айдайды. Аппаратты өз қолымен құрастырған, керекті бөлшектерді өз тауып жинаған екен. Ешқандай болт, ешқандай гайка, еш нәрсе жоқ. Барлығы зажиммен тартылады. Вакуумный состояниеге өзіміз тырысқанбыз. Іштен ауа өтеді, ол ауаның суыған далаға кетеді. Мына насос тұр, насос качать етеді. Сондықтан да ортадан жылы ауа өткесін, даланың суығы ешқандай. Дала минус, осы тұрғанда өздеріңіз білесіздер, минус 17 градус, по ощущению 23 деп тұр, 24 ма. Мынаның ішін көріп тұрсыз, отопление қосылып тұрған жоқ, іші дәрсе жоқ, температура 25 градус.
Жылыжайдың аумағы 200 шаршы метр. Биыл бағбан тәжірибе негізінде 5000 түп салат жапырағы мен арпа егіпті. Қазір жайқалып өскен өнімдерін сатып пайда тауып отыр. Сұраныс та жоғары дейді. Ауыл тұрғындары арасында әсіресе қыс мезгілінде төрт түлікке таптырмайтын азық арпаны алатындар көбейген. 3 жыл болды осы жерден алып жүргеніме. Бұл енді сүтті де жақсы береді. Сауылған сиыр, сиырда үйренсе, ол да жақсы жейді. Осы қақаған қыста жасыл шөп жеп отыр. Арасында арпасы бар, тамыры бар, бәрін жейді ғой. Осылайша ақайлық бағбан жылыжайда жүріп ақ жұрт қызығар жаңашылдықтарды жүзеге асырып жатыр. Енді ол кәсібін ұлғайтып, өзі енгізген аграрлық шешімдерді жастарға үйретпек ниетте. Елжас Әбділда, Жасұлан Бақытбек, Жібек жолы, Қызылорда облысы. 2023 жылы баланың университетте білім алуына қаражат үнемдеу оңай болады. Себебі мемлекеттік білім беру жинақтау жүйесінің аясы кеңейеді. Бұрын оған тек банктер ғана қатыса алатын. Қазір Қазақстандық өмірді сақтандыру компаниялары тиісті лицензия алып жүйеге қосылып жатыр. Ол азаматтарға несімен тиімді? Тілшіміз тарқатады. Енді қазақстандықтар Freedom University бағдарламасы арқылы бір мезетте оқуға қаражат жинап, ата-анасының өмірін сақтандыра алады. Мұндағы негізгі артықшылық сақтандыру қорғанысының болуы. Жобаның банктік өнімдерден ең басты айырмашылығы да осы. Шарт жасайтын кезде ата-аналар сақтандыру мерзімін ғана емес, сонымен қатар жарна сомасын оны төлеу уақытын таңдайды. Оған қоса табыс еселеніп мемлекеттік сыйақы беріледі. Бастысы, өміріңіз түрлі жағдайлардан сақтандырылады. Что означает, что если родители уйдет из жизни или ему установят инвалидность, страховая компания возьмет на себя. Бұл дегеніміз, егер ата-анасы қайтыс болса, немесе мүгедектігі анықталған жағдайда, олар сақтандыру мерзімінің соңына дейін жинағысы келген соманы сақтандыру компаниясы баланың оқу ақысына төлейді. Бұл сақтандыру төлемі Қазақстандағы немесе шетелдегі білім беру ұйымдарына бағытталады. Шарт бойынша өмірді сақтандыру компанияларынан да, мемлекеттен де төлемдер қарастырылған. Наша компания, она гарантирует инвестиционный доход с годовой эффективной ставкой до 8%. Біздің компания жылдық тиімді мөлшерлемесі 8%-ға дейінгі инвестициялық табысқа кепілдік береді. Оған қосымша мемлекет 5% немесе 7% мөлшерде сыйақы есептейді. Ол 7% кімдерге арналған десеңіз, ата-анасыз қалған балаларға, мүгедек адамдарға немесе көп балалы отбасылардан шыққан балаларға қосылады. Оқу ақысы бір рет немесе әр академиялық жыл үшін бөліп төленеді. Бөліп төлеген жағдайда онда біздің компания 8% индексация жасайды. Бұл баланың білім алуына, жарқын болашағын қамтамасыз етуге тиімді. Ата-ананың да өмірін сақтандыруға мол мүмкіндік. Сақтандыру төлемдері қормен толық қорғалған. Бұл баланың білім алуына 100% кепілдік береді. Бағдарламада салықтан босату да қарастырылған. Сақтандырушылардың айтуынша, клиенттерге жыл сайын кіріс салығын азайтуға мүмкіндік жасалады. Дәлірек, сақтандыру сыйақыларының сомасына қарай 1 миллион 100 мың теңгеге дейін төмендейді. Асылбек Тойбек, Айман Каймулдина, Жібек жолы. Тартл Фест республикалық турнирінде еліміздің ең мықты воркаутшылары бақ сынайды. Солардың бірі Жамбыл облысының тумасы Самат Шапибай. 18 ақпанда елордада өтетін турнирдің гранд финалына жолдама алған спортшының дайындығын сол өңірдегі тілшіміз Нұржан Қадырәлі көріп келді. Самат Шапибай аймақтың абыройын асқақтатып жүрген жастардың бірі. 10 жылдан бері стрит-воркаутпен тұрақты түрде айналысады. Жеткен жетістіктері де аз емес. Қазіргі таңда ол өзіне шәкірттер тәрбиелеуде. Жамбыл облысында бізде 481 оқушы айналысады. Өзімнің жеке тәрбиелейтін 23 шәкіртім бар. Ол кісілерді қазіргі таңда 2023 жылдың жазғы айына дайындасам деген үміт әрекетім бар. Себебі мен әрбір өзімнің оқушыма, шәкіртіме толықтай сенемін. Алдағы бірер күнде келе жатқан Астана қаласындағы гранд финалда Жамбыл облысынан 9 спортшы қатысамыз. Самат алдағы гранд финалға сақадай саймын дейді. Осы жолы жеңіске жететініне сенімді. Оған ата-анасы, бауырлары мен жерлестері мол үміт артып отыр. Өзі бала кезден спортқа құмар етін. Соған шымегіренде тұрдық, сол кезде турнирге тартылып жүрдім кішкентай кезінен. Бір жерінде ауырып қаласың, бір жерінде сонда тыңдамай әйтеуір істейді. Дұрыс үмітіне жетсін деп отырмыз. Міне Құдай қаласа жарысқа аттанайын деп жатыр. Айта кету керек, бүгінде Жамбыл өңірі көше спорты бойынша ел аумағында екінші орында тұр. Былтырдың өзінде облыста 25 стрит воркаут алаңшасы пайдалануға берілген. Ал биыл демеушілер есебінен тағы 10-ның құрылысы жүргізіледі деп жоспарлануда. Нұржан Қадырәлі, Самғат Қойшыман, Жібек жолы, Жамбыл облысынан.
Әртестерім дайындаған жаңалықтар легі бүгінге осы. Назарларыңызға рахмет. Әрі қарай хабарды JJ Talk жалғастырады. Рахмет.